Сәлеметсіздер ме достар, сіздермен бүгін біз баклажаннан жасалатын енемнің тілі деп аталатын салат жасайтын боламыз. Ең алдымен осылай баялдының басын кесіп алып тастаймыз. Ұзынша етіп тураймыз осылай. Осылай ұзынша етіп туралған баялдыны кеңде уызға салатын боламыз. Үстінен 2-3 чай қасық тұз саламыз. Үстінен осылай суды құйып, баялдыны 10-15 минутқа қалдырамыз. Ол баялдының қышқылтын дәмін алатын болады. Енді салмасын дайындаймыз. Ол үшін қызанақты 4 бұрышты етіп турап аламыз. Енді аскөкті дайындап аламыз. Кез келген аскөкті де қоса беруге болады. Мен ақ желкенді пайдаландым. Осылай ақ желкенді әдемілеп, майдалап, турап аламыз. Майдалап турап алған аскөгімізді, ақ желкенімізді бағанағы тураған қызанағымызға қосып араластырып қоямыз. Бұл салмасы осымен дайын. 2 чеснокты үкіштен өткізсек те болады. Мен пресстен өткізіп, мыжып майонезге қосатын боламын. Енді араластырып қоямыз. Міне осымен майонезді соусымыз дайын болды. Осылай қағаз салфеткаларды аламыз да баклажанды кептіріп аламыз. Баялдының үстінен осылай үстінен де жауып, әбден кептіретін боламыз. Қызып тұрған табаға май құйып, баялдының екі жағын қып-қызыл етіп қуырып аламыз. Осылай қып-қызыл етіп қуырылған баялдымызға ішіне майонезді соусымызды жағамыз. Енді салмасын саламыз. Осылай рулет сияқты орап, тарелкаға саламыз. Баялдыдан жасалған енемнің тілі деп аталатын салатымыз осымен дайын. Сіздер де жасап көріңіздер, өте дәмді. Сіздермен болған мен Эльмира. Келесі видеода кездескенше.